Товарларға арналған ілеспе жүк құжаттары еліміздің қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер комитетінің электрондық шот фактуралары ақпаратты жүйесінде электрондық түрде ресімделетін товарлардың ілеспе құжаттары. Товарларға арналған ілеспе жүк құжаттарын енгізу арқылы мемлекет елімізде товар айналымының жүйесін құрады. Ол болса, товардың өндірілген немесе енгізілген сәтінен бастап, соңғы тұтынушыға дейінгі қозғалысын жасалынған мәмілелерді бақылауға мүмкіндік береді. Товарларға арналған ілеспе жүк құжаттарын енгізу салық заңнамасымен қарастырылған. Қазір уақытта бұл құжаттар пилоттық жоба ретінде енгізілуде. Көптеген салық төлеушілердің өтініштері бойынша оны енгізу мерзімдері шегерілді. Акцизделген тауарларға виртуалды қойма тауарларына оның мерзімі шілденің біріне ауыстырылды. Еуразиялық экономикалық одақ шеңберіндегі тауарларға қарашаның біріне шегерілді. Тағы бір атап өтетінім, үй жанындағы шағын дүкендері бар. Салық төлеушілерге тауарларға арналған ілеспе жүк құжаттарын толтырудың қажеттілігі жоқ. Олар тек көтерме саудамен айналысатындардан келген тауардың ілеспе құжаттарын растайды. Оны электрондық шот фактуралары сайтында 20 жұмыс күннің ішінде растау қажет. Пилоттық жоба кезінде бұл құжатта толтырмағандарға айыппұлдар тағайындалмайды. Дегенмен, оның уақыты аяқталғасын бұл олқылыққа жол берген салық төлеушілер жазаға тартылады. Бұл жерде көлеңкелі тауар айналымынан шығару көзделуде. Контрафактілі тауар бар екенін білеміз, естейміз. Бұл құжатты енгізгенде барлық тауар бақыланып, көлеңкелі тауар дегеніміз өзден өзі жойылады. Өйткені барлығы ресми түрде болады. Әрбір жүк құжат бақылауға алынады. Яғни құжатсыз тауар болмайды. Жаңа жобаға қатысты кәсіпкерлікпен айналысып жүрген салық төлеушілердің арасында келіспеушіліктер де бар. Кәсіпкерлер ауыртпашылықтар түседі деп алаңдаулы. Көпшілігі компьютермен жұмыс істегенде, интернетке шыққанда, шот фактуралармен жұмыс істегенде қиындықтар болады деп қорқады. Кәсіпкерлердің біразы тағы бір бухгалтерді жұмысқа алу керек деп есептейді. Дегенмен түсіндірмелік жұмыстар жүргізіліп, олардың жұмыстары жеңілдейді деп үміттенеміз. Бүгінде интернет желісі нашар, елді мекендер бар. Салық басқармасының бас маманы Аңсат Ахметов олардағы кәсіпкерлер тауарлардың ілеспе жүк құжаттарын электронды түрде емес, қағаз жүзінде толтыра алатынын ескертті. Ал кәсіпкерлік бөлімінің басшысы кәсіпкерлерге мынандай өтініш айтты. Хотелось бы обратиться к предпринимателям на сегодняшний момент. Кәсіпкерлерге айтарым, Петропавл мен Талдықорған қалаларында бұл жобаға қарсылық білдірген кәсіпкерлер болды. Бұл жерде тоқталатыны біз құқықтық мемлекетте тұрып жатырмыз. Бір сұрақтар болса жазбаша өтініңіздер. Жергілікті атқарушы органдармен қарым-қатынаста болыңыздар. Мемлекеттік кірістер басқармасы да, әкімдік те түсіндірмелік жұмыстар жүргізеді. Біз әрқашан ашықпыз. Толық ақпаратты мемлекеттік кірістер басқармасынан алуға болады. Оған қоса облыс көлемінде пилотты жобаны іске асыруға байланысты WhatsApp топ ашылған екен. Оған қосылам деушілер 8-776-180-22-25 телефон нөмірі арқылы чаттың әкімшісіне өтіне алады.